Саламатсыздарма. Бүгінгі дәрісімізде қолданбалы бағдарламалар және мәліметтердің тәуелсіздігін қамтамасыз ету тақырыбын әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар бірнеше қолданушылар жұмысын синхронизациялау, сақтау ортасының ресурстарын басқару, жүйелік қызметкерлердің қызметтерін қолдау. Есептерді шешу кезінде бір немесе бірнеше жеке файлдарды қолданатын, қолданбалы бағдарламада мәліметтердің сақталуына және нақтылығына осы есеппен жұмыс жасайтын бағдарламалаушы жауап береді. Мәліметтер қорын қолдану әр түрлі қолданушылардың есебін шешетін бірнеше қолданбалы бағдарламалардың онымен жұмыс жасауын талап етеді. Яғни мәліметтер қорымен жұмыс жасауда біз бір емес бірнеше қолданбалы бағдарламаларды қолданамыз. Демек, қолданбалы есептің біреуін шешетін бағдарламалаушы мәліметтердің сақталуына және интегралданған мәліметтердің нақтылығына енді жауап бере алмайды. Сонымен қатар, мәліметтер қорын қолданатын шешетін есептер шеңберінің кеңеюі, жазбалардың жаңа типінің және олардың арасында қатынастың пайда болуына алып келуі мүмкін. Мәліметтер қоры құрылымының мұндай өзгерісі мәліметтер қорымен жұмыс жасайтын, бұрын жасалған және сәтті жұмыс жасап тұрған қолданбалы бағдарламалар жүйесінің өзгерісіне алып келмеуі қажет. Басқа жағынан қарағанда, кез келген қолданбалы бағдарламалардың мүмкін өзгерістері өз кезегінде мәліметтер құрылымының өзгерісіне алып келмеуі қажет. Осы айтылғандардың барлығы мәліметтерді қолданбалы бағдарламалардан бөлу қажет екендігін көрсетеді. Мәліметтердің тәуелсіздігін қамтамасыз ететін қолданбалы бағдарламалар мен мәліметтер қорының арасындағы интерфейс ролін мәліметтер қорын басқару жүйесі атқарады. Оны сіздер білесіздер. Мына жердегі сызбада қолданбалы бағдарламалар мен мәліметтер қорының тәуелсіздігін қамтамасыз ету осындай сызба түрінде көрсетілген. Яғни, біздер мәліметтер қорымен жұмыс жасауда бірнеше қолданбалы бағдарламаларды қолданамыз. Олардың әр қайсының өзіндік қызметі болады. Және осы деректер қорымен қолданбалы бағдарлама арасындағы интерфейс ролін мәліметтер қорын басқару жүйесі немесе деректер қорын басқару жүйесі атқарады. Әр түрлі қолданушылар мәліметтермен жұмыс бойынша әр түрлі өкілеттілікке ие болады. Енді сәйкесінше әр түрлі қолданбалы бағдарламалар болғаннан кейін және деректер қорын басқару жүйесінде қолданушылардың бірнеше типтері болады. Олардың әр қайсының өзіндік қызметі бар. Яғни, кейбір қолданушыларға кейбір мәліметтер қолжетімсіз болуы мүмкін. Белгілі бір қолданушыларға мәліметтерді жаңартуға рұқсат бермейді. Тағы сол сияқты. Мәліметтер қорын басқару жүйесінде құпия сөз принциптеріне немесе өкілеттіліктердің сипаттамасына негізделген рұқсат өкілеттілігін шектеу механизмі қарастырылады. Енді бірнеше қолданушылар жұмысын синхронизациялау дегенге тоқталатын болсақ, бірнеше қолданушылар бір уақыт мезгілінде бірдей мәліметтерді жаңарту операциясын орындауы мүмкін жағдай жеткілікті жиі орын алады. Мұндай қайшылықтар мәліметтердің логикалық толықтылығының бұзылуына алып келеді. Сондықтан жүйе осы мәліметтер мен қолданушы жұмысын толық аяқтағанша басқа қолданушылардың осы деректі жаңартуына жол бермейтін шараларды қарастыруға жет. Мұнда қолданылатын негізгі ұғым оқшаулау болып табылады. Оқшаулау түрі қолданушылардың мәліметтер қорымен бір уақыт мезгілінде жұмыс жасауға тыйым салуы үшін қажет. Себебі ол көптеген қателіктерге алып келеді. Яғни, бірнеше қолданушы бір мезгілде жұмыс жасаса, мәліметтер қорымен онда бұл жерде уже мәліметтер қорында қателіктер орын алуы мүмкін. Яғни, бір қолданушының жасаған өзгерістерін келесі қолданушы да жасауы мүмкін, немесе ол керісінше әрекет жасауы мүмкін деген сияқты. Сондықтан осындай жағдайларда оқшаулау механизмі қолданылады. Бұл тиімді жүзеге асыру үшін мәліметтер қорын басқару жүйесі транзакция қолданатын нысандарға оқшаулау орнатады. Транзакция механизмін біз өткен сабақта қарастырған болатынбыз.
Оқшаулаудың түрлі типтері бар. Мысалы, кестелік, беттік, жолдық және де тағы басқа. Олар бір-бірінен оқшауланған жазбалар санымен ажыратылады. Жиі қолданылатын оқшаулау түрі бұл беттік оқшаулау. Беттік оқшаулауда бір жолға транзакцияның жүгінуі кезінде тек осы жол оқшауланады, ал қалған жолдар өзгертулерге қол жетімді болып қала береді. Осылайша мәліметтер қорына өзгерістерді енгізу үрдісі мынадай әрекеттер тізбегінен тұрады. Бірінші, транзакция басы операторы шығады. Одан кейін мәліметтерді өзгерту операторы шығады. Мәліметтер қорын басқару жүйесі операторды талдайды. Және оның орындалуына қажетті оқшаулауды орындауға тырысады. Оқшаулау сәтті болған жағдайда оператор орындалады. Содан кейін үрдіс келесі транзакция операторы үшін тағы да осы ретпен қайталанып отырады. Транзакция ішіндегі барлық операторлар сәтті орындалғаннан кейін транзакцияны бекіту операторы орындалады. Мәліметтер қорын басқару жүйесі транзакциямен жасалған өзгерістерді бекітеді және оқшаулауды алады. Транзакцияның қандай да бір операторлары сәтсіз аяқталған жағдайда кері шегінеді. Яғни мәліметтер алдыңғы мәндерге ие болады да, оқшаулау алынып тасталады. Сақтау ортасының ресурстарын басқару. Мәліметтер қоры EM-нің сыртқы жадында орналасады. Жұмыс жасау кезінде мәліметтер қорына жаңа мәліметтер енгізіледі, және мәліметтер жойылады. Жаңа мәліметтер енгізілген кезде жадыдан орын бөлінеді, ал мәліметтер жойылған кезде жады қайтадан босайды. Мәліметтер қорын басқару жүйесі жаңа мәліметтер үшін жады ресурстарын бөлет, босаған жадыларды қайта бөлет. Сыртқы жадыға сұраныс кезектерін енгізуді ұйымдастырады. Тағы сол сияқты әрекеттер жүзеге асады. Жүйелік қызметкерлердің қызметтерін қолдау. Мәліметтер қорын пайдалану кезінде мәліметтер қоры басқару жүйесінің параметрлерін өзгерту, рұқсаттың жаңа әдісін таңдау, сақталған мәліметтердің құрылымын өзгерту, яғни белгілі бір шектерде ғана. Сонымен қатар ортақ жүйелік әрекеттер қатарын орындау қажеттіліктері пайда болуы мүмкін. Мәліметтер қорын басқару жүйесі мәліметтер қоры қызметін қолдау үшін мәліметтер қоры қызмет көрсететін жүйелік қызметкерлерге мәліметтер қоры әкімшілігі осы және басқа да әрекеттерді орындау мүмкіндігін беріп отырады. Жалпы бүгінгі тақырып бойынша осы. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.